Assalomu alaykum ardaqta ayın Töl Arnaning tikeli eferinde özek jardı xabarı bugünkü studiyamızdın qonağı oblıstıq tarihi jäne mädeni eskertkiştärdi qorğau jönündegi kommunaldıq memlekettik mekemesinin direktörü Erğazı Aldanazarov. Qayım tarihqa qatısı qoyar sawallarınız bolsa xabarlasıñızlar tikeli efer telefonu 27 90 20 qala kodı 72 42. Erğaz Mırza, hoş geldiniz studiyamızğa. Jalpı öñirimizde tarihi mädeni murağa jatatın qança eskertkiş bar jäne de olardıñ qorğaluı jalpı qay deñgeyde? Kızılorda oblasının aumağında hazırgı uaqtta 556 tarihi madeni mura obyektileri tirkelgen. Olardıñ 31 respublikalık deñgeydegi eskertkiştär, 256 jergilikti mañızı bar eskertkiştär, 269-dan aldın ala tizimge alınğan eskertkiştär. Endi bizge başçılıkka alatınımız negizgi Kazakstan Respublikasının zañın дәлелге айтса 2019 26 желтоқсанда шыққан заңына басшылық қаламыз және осы заңның аясында туындайтын 15 қағида бар, осыны басшылыққа алып жұмыс жасаймыз. Енді қорғауға келетін болсақ, ең бірінші қорғалатын объектілердің объектілерге міндетті түрде қорғау тақталары орнатылады. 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 Сондай-ақ жылма-жыл төлқұжаттары, яғни паспорты дейміз, оның жаңаланып отырады. Сондай-ақ пайдаланушылар немесе елді мекендердегі қала елді мекендердегі егелерімен қорғау міндеттемелер жасалады. Жасалады. Енді қазіргі уақытта айта кету керек, осы 556 ескерткіштің барлығы сол қала және аудан көлеміндегі елді мекендердегі кент орталығы болсын, елді мекендердегі болсын, сол әкімдігіне теңгеріне берілген. Енді қорғаудың бірден бір жолы сол елді мекендерге өздеріне теңгеріне берілген деген міндетті түрде ол бақылауда болады. Ең бірінші бақылау біздің мекеме арқылы жүргізіледі. Біз үнемі бақылап отырамыз. Және де жаңа теңгеріне берілген теңгерім иесі өзі бақылауға міндетті. Ол туралы міне қорғау міндеттемелер жасалынған, онда нақты қандай жұмыстар атқарылу керек екені көрсетілген. Енді бетін ары қылсын, бірақ сол тарихи мәдени жәдігерлерімізге біреулер бір бүлдіріп кеткен жағдайда сол жаңағы жергілікті жердің әкімшілігі жауапты бола ма сонда? Жауапты болады. Біздің жасыратын жоқ. Осы биылғы жылы біз осы заңға сәйкес облыс аумағындағы ескерткіштерге мониторинг жұмыстарын жүргіздік. Әр аудан бойынша. Әр аудан бойынша. Нәтижесі. Нәтижесінде жасыратын жоқ, бірнеше осындай білдіру фактілері анықталды. Анықталды. Дәлірге айтсақ, қорғау міндет қорғау тақталарын сындыру, немесе сол малдан болар басқаның бір құлап қалу нәтижелері. Осындай анықталды. Сондай-ақ мынау аудан көлемінде, қала көлеміндегі ескерткіштер бір сыпырасында жаңағы қайта жаңғыртуды немесе қажет ететін. Ондарды біз дер кезінде анықтап, тиісті әкімдікке біз хабарлап отырмыз. Енді біз ең бірінші жаңа ескерткіштің өзі мына қорғау аймағынан тұрады. Құрылыс салу аймағы деген бар, және табиғи ландшафт аймағы деген бар. Осыларды біздің зерттетіп, осыларды анықтап, осыларды белгіледік. Белгілеп, оның координатысы бар, орналасу орны бар. Солардың бәрі осы анықталғаннан кейін ол арнайы облыс әкімі қаулысымен бекітіледі. Осы уақытқа дейін мінекей біз 80 ескерткіштің қорғау аймағын белгілеп, облыс әкімінің қаулысымен бекітіп қойдық. Яғни сол қорғау аймағында қорғау тақталары қойылып, сақтық шараларының бірі осы деп есептеймін. Түсінікті. Осындай жұмыстар. Енді жоғарыдағы сөзіңізде айттыңыз ғой, бізде 556 ескерткіш бар дедіңіз. Оның 31-і республикалық маңыздылығы бар дедіңіз. Енді жалпы осы республикалық маңыздылығы бар екенін, жергілікті маңыздылығы бар екенін қалай анықтайды жалпы? Кезеңдеріне байланысты ғой. Кезеңдеріне байланысты. Оны әрине жаңағы
Arkeologlar anıktap beri o, kay kezinge jatatına, kay dengeydegi. Yeah. Bu jatkan kalaştığın ornu olsun, nemese kengi kesineleri olsun, oların ömür sürgün uaktyndagı. Nesine karay, kezinge karay, biz anıktap ne kılamız. Yani köne bolgan sayın kuny joğarı bolat sedi o. Arine, arine. Endi bizdiñ jalpı 556 eskertkiş bar dep otırmız. Jalpı endi bir tizimge, esepke alınbay kalgan eskertkiştir jok emes pa bizde? Ali, ol endi jañağı jürgizilgen monitoring arkasında biz jañğa eskertkişterdi anıktap otırmız. Sonra anıktaymız, bırak endi biz endi onu mindet türde jañağı arkeologlarga zerttetip barıp, ol kay kezinge jatatın eskertkiş. Nemese kesene bolsa kay kezinge jatatın kesene, kimge arnalgan kesene. Soñ bär zerttelgenden keyin barıp жаңағыдай маңыздылығына қарай жаңа топқа қосылады. Енді заңда айтылған алдына алынған ескерткіштер тарихи мәдени мұра объектілері бірдей қорғалады деген. Иә. Сондықтан алдына ала тұрған ескерткіштерді біз сараптама жұмыстарын жүргізіп, жаңағы маңыздылығына қарай біз жаңағы я республикалық, я жергілікті маңызы бар ескерткіштер тізіміне енгіземіз. Енгіземіз. Bırak ol da bir de jana zanga sekiz, ol da bir de korgalat deyin. Sonda 556 eskertkişimiz korgalıp tur. Tsinikti. Endi osa tarihi medeni eskertkiştir arkılı jalpı turizmdi damıtudun tetigi kanday? Bizde turizm degen söz koldansıda bar. Bırak Şıntıbaytına gelgen kezde tek koldansıdağı söz bolıp kala beretti. Turistlerdi tartu meselesi bir kenjelep kalat. Yeah. Туристерді қалай тартамыз? Осыншама ескерткіштің ортасында отырмыз негізінен. Біз қазіргі уақытта анау туризм басқармасы бар. Сол кісілермен бірлесіп үлкен бір жоспарлы жұмыстарды анықтап отырмыз. Далеге айтса, енді туристер тарап келмейді емес, туристер келеді. Көреді. Келеді, иә. Келеді. Бірақ ауыз толтырып айтарлық емес. Олардың келгеннен кейін оларға жағдай жасауымыз керек қой. Иә, инфрақұрылым қалыптастыру керек. Инфрақұрылымды қалыптастыру керек. Біз кешегі осы облысымызда келген мәдениет спорт министрі арнайы келген уақытта осы сұрақты қойдық. Иә, дамыту мақсатындағы сұрақты. Яғни ең бірінші туристерге келген туристерге жағдай жасау. Яғни демалатын орны болу керек. Немесе машинаның тұрағы болу керек. Ол жерде келгеннен көретін сол енді оны айналып келгенде біз енді сапар орталығы дейміз. Иә. Сапар орталығын салып сол жерде демалып, тамақ ішетін асханасы болу керек. Сосын сол жерде жаңағы сол объектілерден табылған заттардың сақталатын музей болу керек. Байқап отырсыз, оның барлығында және мамандар қажет. Мамандар қажет. Осы сұрақты алдағы уақытта біз енді күн тәртібінде есептеймін. Ол жөнінде облыс басшылығы да қолдау көрсетеді деп есептеймін. Ол алдағы уақытта ол болатын нәрсе. Жалпы ең бірінші айта кететін, мен біз ұсыныс жасап отырмыз, мына енді Сығанақ қалашығы маңайында, Ұлы Жібек жолының бойында, трассасының бойында сұранып тұр. Иә, сұранып тұр. Иә. Сосын енді сол жерге сапар орталығын салатын болсақ, тұрып, демалып, ана ескерткіштің басына барып, тамағын ішіп демалу мүмкіндіктері бар. Иә. Мүмкіндіктері бар. Енді кейбір мысалға бізде енді Бәбіш Мұла деген қазба жұмыстары жүргізілді. Yeah. Жүргізіліп жатыр. Ол туралы тағы айтамыз енді. Жүргізілді. Керемет ескерткіш. Иә. Yeah. Керемет ескерткіш. Мен өз көзіммен көрдім ол yeah. қаланы. Бірақ енді жолы мысалға жолы сапында өте қашық. Иә. Қашық. На Көмекбай ауылының өзінен мысалға 50 шақырым, 60 шақырым онда да тегіс жол емес. Сондай. Бірақ ең керемет не? Енді ерекше бір айтатын жағдай мынау Қазалы ауданында орналасқан Жанкент қалашығы. Иә. Ол Жанкент осы қалашыққа байланысты сол жерде елді мекеннің атауы да Жанкент деп өзгертілді. Иә. Өзгертілді. Қазіргі уақытта бірден бір сол туристерді тартатын жаңа айтып отырғанымыз әр жағымызда Байқоңыр басқан елі тартатын бірден бір елді мекеннің жанында тұр. Иә. Yeah. Арасы 2-3 километр. Қазіргі уақытта сол қонақтардың келетін жағдайын жасап жол салу мәселесі жаңа айтып отырған инфраструктурасын жол салу мәселесі сосын енді жаңағыдай
демалатын орындар деген сияқты осы. Осы мәселелер біздің күн тәртібінде, ол енді Құдай қаласа, біз енді туризм басқармасы мен де осы жұмыстарды жоспарға қойып отырмыз. Ол енді алдағы уақытта болатын шығар. Сондай-ақ, мына экскурсия жүргізу, біз енді біздің музейіміз бар ғой. Иә. Бірден бір енді осы Қызылорда облысы аумағына жаңағы туристерді, қонақтар тартуды айналысатын бірде бір мекен біздің музей болатын болса, ол жерге де түрлі мысалға шет елдерден бар, жақын өзіміздің Қазақстан аумағында кісілер басын келіп көреді. Осы кісілерді апару, сол жерлерді көрсету. Яғни осы уақытқа дейін жүргізілген жұмыстарды нәтижесін көрсету ғой. Бізде мысалға енді бірден-бірден жаңа музей деп жатырмыз ғой енді. Музейде сол бізде осы уақытқа дейін жүргізілген қазба жұмыстарының нәтижесі табылған заттар қойылған. Иә. Қойылған. Оны көріп жүрміз. Алтын бұйым бар, басқасы бар, енді құмарасы бар деген сияқты. Соны сол табылған заттардың сол анау мысалы қай жерден табылды. Сол жерлерге ары қарай апарып көрсету мақсатында. Осыны енді жұмыс жүріп жатқан жоқ емес, жүріп жатыр. Бір алдағы уақытта осы мәселелер енді іске асатын шығар деп ойлаймын. Иә. Жаңа жоғарыда өзіңіз тілге тиек етіп отырған Бәбішмола қаласында, Жанкент қаласында, Сығанақ қаласында қазба жұмыстары жүріп жатыр. Биылғы археологиялық жаңалықтар қандай? Енді осы жерде айта керек, ол осы жерде айта керек, облыстық әкімдігі жылма-жыл осы объектілерге қаражат бөліп отыр. Иә. Кезең-кезеңмен жүріп келе жатыр. Бірінен кейін бірі. Сол үш объекті әзірлесе сол үш қала тұрақты түрде қаражат бөлінеді жылма-жыл. Және ол жұмыстар жүріп келе жатыр. Енді ерекше айтатын мысалға біз енді биылғы жылы Сығанақ қалашығында археология қазба жұмыстарын жүргіздік. Ол жерде бір табылған ерекше мынау енді пештердің орны. Ол пештер анау мынау пеш емес, бір көлемі 3 метрден 4 метрден тұратын дәу пеш, яғни қыштарды, құмыраларды қыздыратын 1000 градусқа дейін қыздыратын жағдайы бар пештің орны табылды. Сондай-ақ, енді биылғы жүрген жұмыстар туралы айтатын болса, сол тұрғын үйдің орындары. Енді неге Жанкент келетін болсақ? Жанкентте биылғы жылы өзіміздің облыстық бюджеттен қаражат болды, оған зерттелді. Сондай-ақ биылғы жылы мынау Қорқыт Ата университетінің және Микулко Бақылай атындағы антропологиялық институтының және мынау бірінші рет бізде шетелден келген, мына Германиядан келген Тюбинген университетінің ғалымдары келіп қазды. Олардың мақсаты кезеңін анықтау. Енді қай кезеңге жататын? Осы жерде бір айта кеткен жағдай, сол топырағын зерттеу арқылы, табылған заттарды зерттеу арқылы қай ғасырдан бастап өмір сүргендігін анықтап. Мысалға сол кісілердің енді қазір енді соңғы нәтижесін айтар, бірақ дегенмен де 7-ші ғасырға жатады деген. Иә, біз осыған дейін 9-шы ғасыр деп келдік. Иә, 9-шы ғасыр деп келдік. Енді сол кісілердің бойынша 7-ші ғасыр деген осындай тұжырымға келіп отыр. Енді осы биылғы жылы ол жұмыстар жүргізілді. Жылдың аяғына дейін олар есебін беріп, толық зерттеу өткеннен кейін бізге толық жауабын айтады. Иә. Оның ерекшелігі сол. Иә. Иә. Мына жаңағы не Бәбішмолада жүргізілген болса, онда да тұрғын үйдің орындары табылды. Көзешілер орны дейді, яғни жаңағы шеберханалар. Иә. Солардың орны табылып отыр. Яғни ол дәл қаланың ортасында емес, қаладан тысқары жерде тұр. Яғни ол жерде сол енді шеберхана дамыған, яғни күйдіру жұмыстары. Мына қаладан алшақтау күйдіру жұмыстары жүргізілген. Ол жерде қысты өңдеу немесе жаңағы нелер құмыралар. Иә. Құмыраларды сол тұрмыстық неге пайдалану үшін осындай не қыздыратын арнайы пештер там. Жалпы Сырдың бойындағы қай қаланы алмасақ та ол жерде қолөнер жақсы мықты дамыған. Енді Сырдың бойында төрінде төрт бірдей астана орналасқан. Иә. Өзіңіз айтып отырған Шірік-Рабат бар, Сығанақ бар, Жент қалашығы бар, сосын кешегі мынау Ағмешіт алаштың астанасы болған. Иә. Енді біз облыстың түкпір-түкпіріндегі объектілерді айтып отырмыз, тарихи объектілерді. Ал енді қаланың ішінде
Қандай мұраларымыз бар? Құнды мұраларымыз. Ерекше айта кететін жағдай, мысалға мына бұрынғы казарма дейміз, 1884 жылы салынған. Қазіргі көркем сурет галереясы отыр, және біздің мекемеміз отыр. Сол ескі ғимаратта біз отырмыз. Сонымен қатар мынау Ақмешін музейі. Мына облыстық филармонияның қабырғасы ғимараты. Мына шіркеуіміз. Шіркеу бұрынғы шіркеудің орны анықталып отыр. Ескі қалғаны. Қалға қарту ғимараты дейді. Бая ескі сонда орналасқан. Сол ғимараттың өзінде сондай ескі ғимаратқа жататындар. Енді сол объектілерді жаңа айтқанбыз, қорғау міндеттемелері мен егелері мен қорғау міндеттемесі жасалып, күтіп ұстау сол өздеріне берілген. Бірақ әрине біздің мекеменің бақылауымен бақыланып отырады. Қадағаланып отырады ғой. Қадағаланып отырады. Иә, жұмыстар. Енді осы ескерткіштерді сақтап қалумен қатар жалпы олардың терең тарихын, мұраларымызды цифрландыру мәселесі қазіргі күні өте өзекті болып отыр. Цифрлық Қазақстан бағыты бұл жақсы қолға алынып жатыр. Енді осы мұраларды жалпы цифрлық форматқа көшіру жұмыстары бізде қай деңгейде жүріп жатыр? Өте жақсы сұрақ қойып отырсыз. Осы жерде айта көрейік, қазір енді Қазақстан дамуы деген осы жерде бізде көрініп тұрғаны енді жаңағы ескерткіштер сандық форматқа көшіру. Екі жобаны айтқым келіп отыр, екі үлкен жобаны. Бірінші, анау Қызылорда облысы аумағында орналасқан ескерткіштерді 3D форматтағы интерактивті картаға енгізілуі. Ол ерекше. Ол жаңа аэрокосмоса түсірілген суреті, қазіргі бейнелері, сондай-ақ жаңағы соңғы суреттері, сондай-ақ мінекей 260 градусқа айналып шығатындай видео көрінісі. Оның объектінің мысалға ғимарат болатын болса, сол объектінің ішкі жағындағы не. Бұл енді бұл сосын енді оның несі ерекше айта кететіні, бұның біздің арнайы виртуал мап хуз деген сайтымыз бар. Сол сайттан бұны ашып көруге болады. Бұның ерекшелігі, бұның барлық тарихы, маңыздылығы жөнінде үш тілде. Қазақ, орысша, ағылшын тілінде жазылған. Қазір қосымша қолданыста ғой? Қолданыста, жаңағы сайтқа кірсеңіз, аша аласыз, толық мәлімет ала аласыз. Енді оны айтып отырғанымыз, үш тілде болғаннан кейін ол енді жаңа сайтта болғаннан кейін толық олар мағлұмат алуға болады. Толық мағлұмат алады. Оның қазіргі жай күйі деген сияқты. Иә. Қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Барлығы да сол неге енгізілген. Енгізілген. Енді екінші жоба бұл біздің қазіргі соңғы уақытта көп қолданып жүрген QR код тақтайшалары орнату. Бұл екінші жоба, үлкен жоба деп айтуға болады. Мына біздің Қызылорда аумағында осы жаңағы интернетті тартатын жерлердің орналасқан ескерткіштерге QR код тақталары орнатылған. Қазір дәлірек айтсақ, біз 200-ден аса ескерткіш орнаттық. Бұл жұмыс жылма-жыл әрі қарай жалғасын табады. Биылда да мысалға 20 ескерткішке қою жоспарланып отыр. Жалпы жаңағы 556 ескерткіш десеңіз, соның барлығына қою негізі? Барлығына қою. Бұл жерде баландай интернет тартатын мәселесі керек қой. Айдаладағы біз қалашыққа қоя алмаймыз ғой. Ол жерде қорғау тақтасының несі бар, мәлімет жаңағыдай нелер де бар. Бұны ол жерге қоя алмаймыз. Елді мекеннің төңірегіндегі ескерткіш. Елді мекені бар, жақын интернет қай жерде тартады, сол жерге біз орнатып жатырмыз. Бұл жұмыс әрі қарай да жалғасып келеді. Сондықтан бұл енді екі жобаны ауқымды жоба деп айтуға болады. Енді реставрация жөнінде не айтасыз? Жалпы бұл сала, реставрация саласы қазір әлемдік деңгейде дамып кеткен. Енді біздегі ескерткіштер бұл саланың қандай игіліктерін көріп жатыр? Қандай реставрацияның көмек тиіп жатыр? Тарихи мәдени ескерткіштерді сақтаудың бірден бір жолы сақтаудың. Осы реставрациялық жұмыстар. Әлбетте. Сол біз ол жұмыс жылма жыл атқарылып жатқан жұмыстар. Енді дәлірек айтатын болсақ, мінекей жаңа айтып жатқан ғимараттар, жаңа музей болсын, филармония ғимараты болсын, жаңағы ашаршылық және саяси құрбандарына ескерткіш мысалға. Солардың барлығына жөндеу жұмыстар жүргізді қала аумағында. Енді сыртқа келетін болсақ, мысалы Қалжан Ақу мешіті, мешіт медресе, Марал Ишан, Мырзабай Ахун тамы дейді. Ол жерде де жаңағы
сол орында реставрация жұмыстары жүрді. Иә. Енді жаңа біреуін айтып бірден кетіп жатырмыз. Археологиялық қазба жұмыстары туралы мен бірін қосып айтқым келіп тұр. Біздің облыстық бюджеттен басқа Білім және ғылым министрлігінен арнайы жобаларды ұтып алған гранттар бойынша қаражат бөлініп, сол білім және ғылым министрлігінің тарапынан да қазба жұмыстары жүріп жатыр. Біздің Қызылорда аумағында. Мысалға, Сығанақта жүрді. Мынау Қышқала дейміз, Сырдария ауданында. Онда да жүріп жатыр. Біздің қазба жұмыстарымен қатар жүріп жатыр. Бұл жерде енді алматылық ғалымдар ғой жүргізіп жатқан, иә? Жоқ, ол жерде енді дәл Алматы деп айтуға болмайды енді. Грант ұтып алған мекеме оңайлады. Енді көбірек осы ең бірінші кез келген археология қазба жұмысы болсын, реставрация жұмысы болсын, жаңа заңда айтылған міндетті түрде ол мекеменің лицензиясы болу керек. Мәдениет спорт министрлігінің берген лицензиясы сәйкес жұмыс жасау керек. Өзінің оның талаптары бар. Сол лицензия ұтып алған мекеме жаңағы қазба жұмысында жүреді, реставрация жұмыстарында жүреді. Енді биылғы жылы 2022-ші мынау Алтын Асарда ол енді республикалық ескерткіш болғаннан ол мәдениет спорт министрлігіне қаржы бөліп Алтын Асарды сақтап қалу мақсатында ол жерде қазба жұмыстары, реставрациялық жұмыстар жүргізілді. Енді біз мәдениет және спорт министрлігімен тікелей байланыста жұмыс жасап жатқаннан кейін келесі жылдың 2023 жылдың календарлық жоспарында көрдік. Барып бізде Қызылорда аумағында қандай жұмыстар жүреді? Бізде не бар жоспарға сәйкес? Деп сұраған болатынбызда, ол жерде мынау келесі жылы Сығанақ қалашығында реставрациялық жұмыс жүреді. Мынау шығыс қақпасы дейді. Осыған дейін де оның көтерілген деңгейін әрі қарай көтеріп, сол қақпаның толықтай келбетін келтіру. Осы жұмыс бар деп жоспарында енгізілген республикалық неге бюджетіне. Сондай ақ мына біздің Молқалан, Сырдарияның Асанас, Сырлытам осындай енді бірталай объектілер бар. Бұл әрине республикалық бюджеттен жүргізілетін қаржыландырылады жүргізілетін жұмыстар. Құда қалса ол біздің жұмыстармен қатар бірге жүреді. Енді осы археологиялық объектілерді қозғадыңыз ғой жалпы. Енді қазір қара археологтар деген ұғым бар. Өзіңіз білесіз, мына археологтарымыздың жасап жатқан жұмыстарына кезінде сол жаңағы байлық іздеп құныққандар өздерінің бір жаңағы металл іздейтін құрылғыларымен өздерінің бір зияндарын тигізіп кетіп жатады. Енді олармен күрес қай деңгейде жүріп жатыр? Бізде сондай бір фактілер тіркелген бе жалпы облыста? Енді ол мәселе дұрыс қозғап отырсыз. Ол мәселе күн тәртібіндегі мәселе. Ол тек қана Қызылорда аумағындағы мәселе емес. Жалпы әлем бойынша болды. Әлем болғанда мына Қазақстанның территориясындағы бір үлкен белең алып отқан бір заңсыздық есептейміз. Енді қандай жұмыс істейміз? Енді біздің осы уақытқа дейін жаңағы ешқандай қара археологтар қазып жатыр, өйтіп жатыр деген енді ешқандай тіркелген жоқ. Бағанағы айтқан мәселе, яғни сол ауылды елді мекендегі елдің әкімі, әкімшілігі, сосын енді аудандарда арнайы осы ескерткіштерді бақылайтын маман бар. Солардың бақылауында тұрады. Екіншіден жаңағы мынау полиция дейміз ғой, жергілікті жаңағы құқық қорғаушылар. Мысалға ауылда елді мекендердегі учаскелік полицейлер олар міндетті түрде бұл туралы барлық аудан әкімдеріне хабарланып бұл бақылауында тұр. Үнемі бақылауда ұстап отырамыз. Осындай бір нәрсе біз әзір осындай тонап жатыр, ондай жатыр деген ешқандай әңгіме осы уақытқан шыға қойған жоқ, бірақ үнемі бақылаудың несінде. Енді алыс шалғайдағы ескерткіштерде болуы мүмкін. Енді үнемі бақылауда болмайды, жасыратын жоқ. Бірақ енді осындай жүріп жатыр, біреулер жүр деп не қылатын жағдай болатын болса, міндетті түрде ол енді барып тексерілетін болады. Ерғазы мырза, осы жерден сәл сұхбатымыз үзе тұрса, өйткені бізбен байланысқан көрерменіміз бар екен. Сәлеметсіз бе? Сауалыңызды жолдасаңыз, тыңдап тұрмыз. Саламатсыздар ма? Мынау тарихи мәдени ескерткіштерді қорғау туралы жақсы сұхбат болып жатыр екен, енді мен көріп отырмын. Қазір енді біздің осы Қызылорда облысындағы тарихи мәдени ескерткіштерге бару оңай емес.
ол үшін міндетті түрде мына аңшылыққа шығатын жол талғамайтын автокөліктер керек. Осы тұрғыда енді өзіңіз мына белгілі бір құзырлы сала өкілдеріне қазір ұсыныстар айтып жатырсыз ба осы инфрақұрылымды ол жаққа қарай дамыту мәселесіне қатысты? Рахмет сауалыңызға. Автокөліктерде бұл. Жалпы біздегі ескерткіштердің көбісі далалық жерде орналасқандықтан, жаңағы ол жақта енді асфальт төселмеген қиындық туғызады. Жалпы сол мәселені құзырлы органдарға, жоғары министрліктерге жеткізіп жатырсыздар ма? Қашан инфрақұрылым қалыптасады дейді көрерменіміз? Енді ол енді бір күннің нәтижелі болатын жұмыс емес қой. Жаңа айтып атқан ең бірінші мынау осы облыс аумағына жақын жердегі орналасқан жерлердегі орналасқан қалашықтарда ол бірте-бірте болатын жұмыс қой енді. Қазір енді ол толықтай қаражат соған бөліп қазір онда инфрақұрылымды дамытамыз деп айта алмаймыз, бірақ бірте-бірте ол болады деп есептеймін. Жаңа бағанағы қозғаған мәселе, яғни жаңағы экскурсияға ұйымдастыру немесе жаңағы туризмді дамыту деген мәселе соған айналып келеді деп есептеймін. Енді жаңа өзіңіз жоғарыда айттыңыз ғой, мына Шерграбат, Бәпшімола қалалары бізде өте шалғайда орналасқан деп. Енді жаңа жоғарыдағы сөзімізде туризм мәселесін қозғап кеттік. Енді сондай инфрақұрылымы қиындау жерлерге экстремалды туризмді дамытсақ қалай болады? Дамыту ол өте жақсы қозғап отырсыз. Жаңа кісінің де сұрағы осыған келеді деп ойлаймын. Саят деп ойлаймын. Енді өте орынды. Жаңа экстремалды туризм деген ол бар. Яғни бұл мәселелерді біз жаңа бағана айтып отқан мынау туризм басқармасымен немесе жаңағы өзімізге қарасымыз бірге жұмыс жасайтын мінекей жаңағы музей қызметкерлерімен болсын, оны осы мәселе өте қозғап отқаныңа рахмет. Енді ол қолға алынатын, істеуге болады деп есептеймін. Жаңа енді бұл жерде айтып отқан ол кісінің енді сол жерге баратын машиналардың, көліктердің несі деп отыр ғой. иә енді ол барғаннан кейін мысалға жаңағыдай ғой, енді бір демалатын орын болмағаннан кейін, жағдай болмағаннан кейін, біз енді жақында сол енді Бәбішімола, Шерграбат деген елді мекендерге бардық. Онда белшеден топырақ ол жерде геологтарда жұмыс жасап жатыр мысалға. Сонда уақытта бару қиындау. Өзіміз біз УАЗ машинасын бардық, соның өзінде қиындау болып тұр. Енді жаңағы бұл мәселе болады деп есептеймін. Болады. Атқарамын. Ол енді ойдағы жұмыс, атқарылатын жұмыс, қолдан келетін жұмыс деп. Дубайға барып та адамдар құм кешіп жүр ғой. Рас қой. Сол жақтың шөлін көріп, топырағын көріп, бізде оған қарағанда жалпы флорамыз болсын, фаунамыз болсын, ұшып жүрген қырғауылымыз болсын, жортып жүрген қоянымыз болсын, бір туристерді қызықтырады. Осы жерде айта кеткен бір мәселе, жаңа айтып отырмыз ғой, енді облысқа және мәдениет спорт министрі келген уақытта осы мәселелерді қорық музейін салу жөнінде мәселе біз қозғадық. Қорық музейі осы мысалға біз енді бірнеше негізгісі мына орталығы мысалға Қорқыт ата мемориалдық кешені болатын болса, соны алатын болсақ, соның аумағында орналасқан жетісай мәдениеті болсын, мынау сығанақ қалашығы болсын, осылар бір топқа неғып сол мәселені де біз қозғап жатырмыз. Ол енді құдай болады шығар дейміз. Иә, мына жағында Сортөбе тұр, мына жағында Байқоңыр тұр, мен сұрап тұр. Барғанда өте керемет. иә. Ескерсің орны, кешегі қазба жұмыстарын жүргізген табалған орны деген сияқты. Асхана да бар, қонақ үйде бар, бәрі бар ғой жалпы. иә, ол жерде бар, жағдай жасалған. Біз орталығы сол жерден жасап, сол маңайында орнаған ескерткіштерде осы жаңағы айтып отқан мәселе сол күн тәртібіндегі туризм мәселесі ғой. Жалпы енді бізде мысалға оңтүстікке барсақ, оңтүстіктегі жаңағы Арыстан баб кесенесі, Отырар қаласы, сол жерлердің дамуын көрген кезімізде біз өзімізде біздегі ескерткіштерде осындай дамытуға сұранып тұр ғой деп ойлап қаламыз, жалпы қынжылыс білдіреміз. Енді тілдескенімізде айтып жатады оңтүстіктегі ағайындар, бұл жерге көбінесе жеке кәсіпкерлер қаражат құйып жатыр дейді. Мемлекетте қаражат құяды, бірақ жеке кәсіпкерлер де көмектесіп тұрады. Енді біздегі жеке кәсіпкерлер бізде жалпы қаншалықты құлықты осындай баба мұраларын насихаттауға? Біз мынау енді археологиялық қазба жұмыстарына ондай ешкім демеушілік жасап жатқан жоқ. Бірақ мынау біз енді
мына ескерткіштерді жаңағы орнату барысында демеушілік жасайтындар бар. Түсінікті. Енді тағы бір сауал бар екен, тыңдап жіберейік. Сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз сауалыңызды. Жай айтамын ғой. Сұрауатым ғой, жоқ қой енді. Ассалаумағалейкум, сізді тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум, кеш жарық. Кеш жарық, сауалыңыз қоя беріңіз. Менің бірінші сұрағым, осы ескерткіштерді қорғау несі қай жылдан бастап осы басқарма құрылды Қазақстанда? Соны біп. Түсіндік. Қызылорда облысы тарихи мәдени ескерткіштерді қорғау жөніндегі мемлекеттік мекемесі 1992 жылы құрылды. Мекеме болды. Оған дейін мына музейдің қарамағында бір бөлім болып ашылған. Бұра, өнеке 30 жыл толып отыр, біз биылғы жылы 30 жыл болды мекеменің ашылғанына. Иә. Ашылғанына. Сол бағытта жұмыс жасап келеді. Түсінікті. Енді қазір жергілікті тұрғындар арасында көп кездесетін сұрақтың бірі ол мынау жаңадан монумент салу мәселесі. Енді әсіресе жаңа ескерткіштердің құрылыстары бұл уәкілетті органдардың арнайы бір шешімдерімен ғана жүзеге асатын мәселе ғой өзі. Кез келген адам бір ескерткіш сала салмайды, монумент аша салмайды. Енді көбінесе біз аса көрнекті тұлғаларды, маңызды тарихи оқиғаларды бейнелеу мақсатында сондай ескерткіштерді салып жатамыз. Жалпы соның талап шарттары қандай негізінен? Бұл ескерткіштерді орнату, міндетті түрде мәдениет және спорт министрлігінің келісімімен. Оған дейін біз мысалға түскен ұсыныстар түсіп жатады. Ол ұсыныстардың біз енді сол енді қандай тұлғаға қойылайын деп жатыр. Оның барлығы жай жапсар тексеріледі. Тарихтағы ойлығандай деген сияқты. Абыройғандай осы елге қандай ондай ол кісінің еңбегі сіңді деген сияқты. Осы сұрақ біріншіден. Енді жаңа ұсыныстар түседі. Енді оның да бір ескерткіштерді орнатудың тәртібі бар. Ең бірінші ұсыныс түскеннен кейін біз міндетті түрде ол ұсынысты қарауымыз керек. Қарағанда біздің облыста жаңа ескерткіштерді орнату жөнінде арнайы комиссия бар. Облыстық әкімшіліктің жанынан құрылған орынбасары комиссия төрағасы болып қызмет істейді және комиссия мүшелері бар. Комиссия мүшелерінің қатарында белгілі суретшілер, тарихшылар, жаңағы жер басқармасынан, архитектурадан және суретшілер, мүсіншілер осындай кісілер топтастырылған. Міндетті түрде түскен ұсынысты бірінші кезекте сол комиссияда қараймыз. Мынау жаңа ескерткіш орнатуға бола ма, болмай ма деген сияқты, қандай еңбегі бар деген сияқты, оны міндетті түрде талқыланады. Егер сол комиссияны қолдау тапқан жағдайда оны біз мәдениет спорт министрлігіне жібереміз ұсынысымызды. Ол жақта да қарайды. Жаңағы мәдениет спорт министрлігінің жанында монументтік өнер құрылыстарын орнату деген арнайы комиссия жұмыс істейді. Сол комиссия да қарайды. Ол комиссия егер оң қорытынды беретін болса, келеміз. Қайтадан біз жаңағы біздің облыстық несіне идеясына несіне бюсттің жаңағы мүсіндердің дизайны бар, басқасы бар. Соған біз конкурс жариялаймыз. Конкурс жарияланады. Ол конкурсқа түскен жаңағы эскиздік жобалар комиссияда қаралады. Комиссия кемінде біздің осы талап, бірден бір талап қойып отырған кемінде 3-тен кем ескерткіш таңдалынып, мүмкін 4-теу болар, 5-теу болар. Ол міндетті түрде жаңағы мәдениет және спорт министрлігінің комиссиясына ұсынылады. Сол жақтан барып комиссияның шешімі қай мүсін жаңа эскиздік жобасы өтеді, сол жобаны неғыламыз. Сол авторменен жұмыс жасаймыз. Түсінікті. Ол міндетті, ол ешқандай ескерткіш немесе бюст болсын, ескерткіш болсын, ол міндетті түрде мәдениет спорт министрлігінің келісімі болу керек. Міндетті түрде келісімі болу керек. Енді өзіңіз жұмыс жасайтын жалпы мекемеде, аға, кезек күттірмейтін қандай мәселелер бар? Енді ондай қазіргі уақытта енді қатты осы біздің мекемеге байланысты мәселе жоқ. Өйткені 2019 жылы біз арнайы көлікпенен қамтамасыз етілдік. Штаттарымыз толық. Қазір енді жалпы саны біздің мекемеде 24 адам қызмет жасаса, соның енді 12-сі осы қызметші болып қызмет істейді, екіншісі жаңағы қызмет жасайды.
Biz bizim mekeme baylaşkansa ne yok. Biz endi mınandай сұрақтар туып отыр. Мен осы жерде тағы айтқым келіп тұр. Жаңағы реставрациялық жұмыстарға байланысты көп ұсыныстар түседі. Реставрациялық жұмыстар жүру үшін міндетті түрде оның сараптама жаңағы ПСДС-і болу керек. Иә. Сметалық құжаттың ПСДС-і жасалу керек. Ол ПСД-і жасалғаннан кейін жаңа оны да айтып отқан лицензиясы бар мекеме беру керек. Қандай жұмыстар жүру керек? Біз енді жаңағы зерттейміз ғой. Біз жұмыстарды жаңа сараптама жасап бергеннен кейін қандай бұл ағымдағы жұмыстар талап ете ма? Иә. Бұл әлде әлде күрделі жұмыстар талап ете ма? Соны сараптаймыз, саралаймыз. Осыдан кейін барып жаңағыдай жұмыстар жүргізіледі. Тиісті шаралар көріледі. Енді осы жерден сұхбатымызды сәл үзе тұрайық, өйткені байланысқан тағы бір көрерменіміз бар. Сәлеметсіз бе, сауалыңызды тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум, қайырлы кеш. Мен мынау Запты пожарныйдың алдындағы отқа оранған өрендер монумент бар, соны орталыққа ма бір жерге орналастыруға бола ма? Қазір көрінбей қалды. Біріншіден ол ескертішіңіз біздің тізімге алынбаған, өйткені ол енді жаңағы бетон дейді ғой, сапасы материалынан салынған, бұл тізімге алынбаған. Оны енді келешекте сапалы материал салатын болса, біз оны тізімге енгізіп барып, ол әрі қарай жұмыс жасаймыз. Ол ескерткішке біз жұмыс жасай алмаймыз. Біздің құзырымызда емес. Енді жаңа 24 маман жұмыс жасайды деп жатырсыз. Жастардың енді бүгінгі таңда осы салаға қызығушылығы қай деңгейде? Жастар бар ма? Біздің жаңағы мамандардың көпшілігі 30-ға дейінгі. 19 жастан 30-ға дейінгі жігіттер. Ал енді жұмыс істеп жатқан мамандардың алдыңғы буыны 10 жылдай қызмет жасап келеді мысалы. Ол біздің қызметкерлер бәрі кәсіби дипломы бар, яғни дәлелге айтсақ ол тарихшы болады, археолог болады. Біз тартып отқанымыз қазір жастар тартып отқан мына біздің Қызылорда атындағы университеттің түлектерін біз өзімізге тартамыз. Қорқыт атындағы университеттің. Иә, Қорқыт университеттің. Арнайы ол жерде археология бөлімі жұмыс жасайды. Сол бөлімді бітірген мамандар неғұрамыз, сол өзіміздің кадрларды өзімізге қарай жастайынан біз тәрбиелеу. Сондықтан біз енді ондай кадрдан ешқандай мәселе жоқ. Мәселе жоқ. Бізде қазір айта кетерлік, ол жерде енді осы археология бөлімі жасайды. Тарихи мұраларды сақтау бөлімі, екі бөлім бар, әкімшілік бөлім бар. Деген сөз осы екі бөлім қызмет істейді. Өзінің міндеттемелер жұмыстары бар. Оны нақты біледі. Енді алдағы жұмыс жоспарларыңыз. Алдағы жұмыстар жоспарлы жұмыстар жаңа айтып кеткен неге байланысты? Бізде мынандай биылғы жылы осы комиссияның қарауына бірнеше ескерткіштерді ЮНЕСКО-ның алдын ала тізіміне енгізуге ұсыныс түскен болатын. Осы жұмыстарды әрі қарай жалғастырсақ, дәлірек айтсақ, мынау біздің енді Сығанақ, Жанкент қалашығы бар, және Жетісар мәдениетіне қарайтын 12 объект бар. Ол ЮНЕСКО-ге енгізу үшін міндетті түрде жаңағы объектілеріміз республикалық деңгейдегі маңыздылықта болу керек та. Бұл биылғы жыл сол Жетісар мәдениетіне қатысты 12 ескерткішті біз республикалық тізімге енгіздік. Сонымен қатар жаңа айтып отқан жаңағы Сығанақ, Жанкент қалашықтарын осыларды қоса сол тізімге енгіздік деген. Енді ол біз мәдениет спорт министрлігіне ұсыныс бердік. Бұл жұмыс әрі қарай жалғасын табады деп есептеймін, өйткені оның көптеген талаптары бар. Түсінікті. Ерғазы мырза, тарихты түгендеу жолында жасап жатқан жұмыстарыңыз жемісті болсын, кәсібіңіз келісті болсын. Рахмет. Сұхбатыңызға рахмет. Рахмет. Қадірменді көрермен, тікелей эфирдегі уақытымыз осы жерден тәмам. Келесі кездескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болайық.